Рахмет, әртестер! Қайырлы таң, қымбатты көрермен! Ұлттық арнаның келесі маусымында көрерменге жол тартатын жаңа туындының бірі «Самалмен сырласу» телехикаясы. Дәл қазір біз түсірілім алаңындамыз. Шығармашылық ұжым бүгін 25-ші күнді артқа тастаған екен. Мінекей, мына жерде басты рөлдегі Лаура Мырзахметова түсірілімге дайындалып жатыр. Сәлематсыз ба? Бір-екі минут уақытыңызды алсақ, әйбеттейсіз ғой. Аха. Қалай таңдалдыңыз жалпы бұл рөлге? Басты рөл екен, иә? Иә, басты рөл. Мен осы түсірілім басталатын кезде, бір күн бұрын мені Қазақстан ұлттық арнасы бекітті осы рөлге. Дайындық аз болды әрине, бірақ түсірілім барысында кірісіп кеттік. Енді тәжірибеміз бар актриса болғаннан кейін. Қиын болған жоқ деп ойлаймын. Өйткені Әсет Мырзаның да режиссеріміз, өзінің тәжірибесі бар, бірнеше туындылар шығарған. Жамбасыма түскен роль деп ойлаймын. Жамбасыма түсті дейсіз. Yeah, yeah. Жалпы мынау тағдырлы кейіпкер екен, yeah. Сіздің мына жердегі образыңыз. Мындай образдар сізге ұнайды ма? Жалпы жағымды роль, жағымсыз роль деп бөліп жатамыз. Қайсысы сізге жақынырақ? Жағымсыз рольді ойнап көрмеппін, тек театрда ғана болмаса, киноларда көбінде осындай жағымды рольдерді ойнаймын. Енді Самалға келетін болсақ, Самалдың тағдыры өте ауыр, бірақ ешқандай қиыншылықтарға мойымай, сол қиындықтарды жеңе білген әйел. Өмірде қандай қиындық болса да, әйел адамдар мойымай соған төзе біліңдер деген ой салады негізінде. Жақсы, тамаша, сәттілік тілейміз сізге. Рахмет сұхбатыңызға. Міне, мына жақта режиссер Әсет отыр екен, сценарий талқылап жатыр, қазір барып сөзге тартсақ. Сәлеметсіз бе? Қалыңыз қалай? Сізбен аздап сұхбаттассақ қалай қарайсыз? Уақытыңызды алған жоқпыз ба? Мына жақта енді актерлар, кәсіби, сондай мықты актерлармен жұмыс істеп жатыр екенсіздер. Жалпы жұмыс процесі қалай болып жатыр? Жұмыс процесі өте жақсы, үлгеріп жатырмыз. Енді ең бастысы бұл енді көрермендер үшін, сондықтан көрерменнің көңілінен шығатын бір дүние шығарамыз деген ойдамын. Бұл жалпы нешінші сериал сіз түсіріп жатқан? Режиссерлік тәжірибеңізде? Менікі 5-ші. 5-ші сериал, бірақ Қазақстан телеарнасымен бірінші рет жұмыс істеп отырмын. Бұған дейін несімен ерекшеленеді бұл сериал? Бұл сериалдың ең басты енді көрерменге ой салатыны, қолда бар нәрсені бағалай білу керек, және де мысалы дүние ол уақытша деген мағынаны білдіреді, және де әйелдердің көптеген, мысалға Самал бізде басты кейіпкер, күйеуі қайтыс болады, сондай қиындықтың барлығына төзіп шыдап шығады сол туралы, және де қалғанын эфирден көресіздер енді бұйыртса. Иә, иә. Әдемі локация екен мына жерде. Иә, бұл Ламияния. Өте керемет жер. Бізде Ламия ол басты кейіпкерлердің бірі. Меруерт апайымыз. Меруерт Түсіпбаева, иә, әнші, актриса, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Меруерт Түсіпбаева да Самалмен сырласу телехикаясында ойнайды. Міне, өзде Ас үй ханымы болып тұрсыз ғой. Қалыңыз қалай? Жатырмын, қайырлы күн. Тағы да енді осы бір жақсы дүние болады, көрерменнің жүрегінен орын табады деп сенгім келеді. Самалмен сырласу керемет бір жақсы ұжымға түсіп жұмыс жасап жатырмыз бәріміз бірге. Бүгін 25-ші күн, өзіңіз айтып кеткендей. Енді мынау менің үйім, кейіпкерім. Иә, менің кейіпкерім. Жаңағы бүгінгі күні өзіне өзін күтетін, өзін жақсы көретін гламурный әйел, дәл бүгінгі күнгі кейіпкері деп ойлаймын. Одан кейін ол кісі өте мейірімді және ашық, тіпті мына асханаға келіп өзінің қызметкерлерімен әңгіме дүкен құратын сондай адам. Ашық адам, иә, ашық жарқын адамды ойнаймын. Жалпы соңғы кездері сізді осындай кинолардан, телехикаялардан жиі көретін болдық. Шығармашылық жұмысыңыз, әншілік қабілетіңіз қалай болып жатыр? Тұрып тастап жатырмыз уақытша. Бірақ енді мен айта кететінім, мен өзім жүргенікті аяқтаған дықтан, мен негізі өзім әнші актрисамын. Ол жаңағы біздің өзіміздің мамандығымыздың өзі актер музыкального театра дейді. Ол жаңағы енді музыкалық театрдың актері, сол үшін оның барлығын білуіміз керек деп ойлаймын. Өзімнің осы екінші мамандығым, жақсы көрем осы мамандығымды. Және де осындай жас режиссер бізде, керемет жас актрисалар, солармен бірге бір ұжымда жұмыс жасағаным мен үшін өте үлкен бақыт. Тамаша.
Енді мынау жер үй екен, түсірілім жұмыстар жүріп жатқан жер. Сіз енді қалада, кәдімгі көп қабатты үйде тұрасыз ғой. Үйреніп қалған жоқсыз ба осындай жерге көшіп келдіңізге? Әбден үйрендім, енді арманым осындай үйім болса деп, мына жерде тұрып тіледім енді, осындай маған үй бер Құдай деп. Тамаша, рахмет сізге. Армандар орындалады. Арманыңыз орындалсын. Барлық ойға алған жобаларыңыз жүзеге ассын. Сұхбатыңыз үшін көп рахмет. Мінекей, қымбатты көрермен, Самалмен сырласу телехикаясының түсірілім барысы осылай жүріп жатыр. Студиядағы әріптестерге кезек берсек. Ой, рахмет, Айнұр.